Кеше түсте диаметрі 800 миллиметрлік жылу құбыры жарылды. Апаттан кейін атқылаған ыстық су Сейфуллин мен Райымбек көшелерінің қиылысындағы тас жолды тіліп аққан. Оқиға орнына Алматы жылу холдингінің құтқару бригадасы жедел жетті. 11 ақпан күні таңғы 3-тен бастап барлық зардап шеккен нысанға жылу мен ыстық су берілді. Төтенше жағдай орнында жедел жәрдемнің 5 экипажы мен 17 дәрігер жұмыс атқарды. 3 школы, 3 детских сада. Жалпы апат салдарынан 63 тұрғыны, 2 бала бақша, 2 мектеп пен 2 ауруханаға жылу беру тоқтады. 5 адам әртүрлі деңгейдегі күйік алды. 2 адам өз еріктерімен ауруханаға жатудан бас тартқан. Жарақат алғандардың ішінде зардап шеккендерге көмек қолын бірінші болып созған полиция қызметкері де бар. Десе де жарылған құбырдан аққан су төңіректі буға бөлеп, адамдарды біраз әбігерге салған көрінеді. Жылу мен ыстық судан бір мезетте ажыратылған нысан иелері де, сондай-ақ орташа деңгейдегі күйікпен ауруханаға түскен тұрғындар да Алматы жылу холдингінен өтемақы күтуде. Ал бұл мекемеге қаражат сомасын сақтандырушы компания төлемек. В принципе, отработали очень хорошо все городские службы. Біздің мекеме сақтандырылған, яғни барлық зардап шеккен адамдарға тиісті өтемақысын береміз. Ал құбырлардың ескіргендігін айтар болсақ, бұл мәселені жүйелі түрде шешу керек. Себебі қаламыздағы жылу және ыстық су құбырлары 25 жылдан бері тұр. Барлығын кезең-кезеңімен ауыстырып жатырмыз. Қаламызда жылу желілері орта есеппен 800-1200 шақырымды алып жатыр. Соңғы кезде тас жолдарды жөндеу кезінде құбырларды да алмастыру жұмыстары қатар жүргізілуде. Әкімдіктің қолдауымен 2006 жылдан бастап олардың жыртығын жамап, қайтадан жаңғырту бойынша арнайы бағдарлама қабылданды. Нәтижесі де жаман емес. Бастапқыда жылына 2 шақырымы ғана алмастырылса, қазір бұл көрсеткіш 20 шақырымға дейін жеткен. Айжан Шамшидин, Әл-Фараби Гусенцов, Алматы телеарнасы.